қайырлы күн қадырменде көрермен бұл елмен елші бағдарламасы нидерланды Европадағы шағын бірақ экономикасы жоғары қарқынмен дамыған мемлекет біз қазір тарихи тамыра қазақстан жерінен шыққан қызғалдақ гүлдерінің отанына айналған нидерланды елінің елшісімен сұхбаттасамыз қазақстан нидерланды корольдігімен дипломатиялық қатынасты 1992 тоғыз 10 тоқсан екінші жылы орнатты қазақстан энергетикалық ынтымақтастық мәселелерінде нидерланды үшін ең басым төртікке енеді нидерланды қазақстанның экономикасындағы жетекші еуропалық инвестор 2005-2014 жылдар аралығында нидерланды біздің елге 58 миллиард доллардан астам инвестиция қойды. қазақстанда голландиялық капиталдың қатысуымен тоғыз жүз бірлескен жұмыс істейді ассалаумағалейкум елші мырза асыл арна телеарнасына сұхбат беруге келіскеніңізге көптен көп рахмет приветствую вас пожалуйста садитесь нидерланды мен қазақстанның арасындағы қарым қатынас 25 жыл болды осы екі қарым қатынасты сіз қалай бағалайсыз соның қандай алдағы перспективалар бар соған тоқталып кетсеңіз At this moment, our are than... менің ойымша екі жақты қарым қатынас қарқынды даму үстінде экономикалық байланыс орнатқанымызға біраз уақыт болды жақында ғана екі ел басшылары бір біріне ресми іс сапар жасап қазақстанның президенті нидерландыға нидерланды премьер министрі қазақстанға келіп қайтты екі апта бұрын ғана қос тараптың премьер министрлері телефон арқылы сөйлесті нидерландының экспо көрмесіне қатысатындығына байланысты болашақта тағы да екіжақты кездесулер ұйымдастыруды жоспарлап отырмыз нидерланды қазақстан экономикасына инвестиция құятын ең үлкен елдердің қатарында сондықтан қазақстан мен нидерланды арасындағы экономикалық байланыс тұрақты жолға түстіріп, деп айта алайда экономикалық қарым қатынаспен қадар ғылым білім және мәдениет салалары да қазақстандағы нидерланды елшілігі екі жақты байланысты одан әрі нығайту жолында қызмет етіп келеді diversify our business contacts with kazakhstan құрметті елші мырза ә, нидерландыда 17 жеті миллионнан асқан халық бар ә, жалпы көлемі ә, нидерландының қазақстанмен салыстырғанда алпыс есе аз бірақ дүние жүзінде ауыл шаруашылық продукциясын экспортқа келсек дүние жүзінде нидерландда америкадан кейін екінші орында осы жағдайларға қалай жетіп жатыр ауыл шаруашылығын қалай дамытады екен соны айтып кетсеңіз келтірген yes, бұл мысалыңыз өте орында. бұл нидерландының ауыл шаруашылығының жоғары дәрежелі ғылыми технологияларға ие екендігіне дәлел болатын іспетті күн санап нидерландының жүріп өткен жолдары мен меңгерген тәжірибелері қазақстандық компаниялардың өн бойынан көрініс тауып келеді мәселен бұрын қазақстан өзге елдерден импорттап келген ауыл шаруашылық өнімдерін бүгінгі таңда өздеріңіз өндіріп тіптен экспорттап жатырсыздар қазақстанда мыңдаған гектар жылыжай кешендері жоғары технологиялы сүт өндіретін орындар мен құс шаруашылықтары пайда болды қазақстан аталған шаруашылық салаларының бәсекеге қабілеттілігін қолдап отыруға тиіс дегенмен өсіп өркендеу көбірек ауыл шаруашылығы иелерінің өздеріне байланысты мысалы нидерландыда ғылыми мүмкіндігінің барлығын ауыл шаруашылығына жұмылдыратын арнайы университеттер жұмыс істейді ол жерде түрлі зерттеулер мен ғылыми жаңалықтар ашылуда бұл салана мемлекет те өз қамқорлығына алып қолдау көрсетіп келеді бұдан бөлек нидерландының ауыл шаруашылығы жалпы еуропалық стандартқа да бағына жұмыс істейдіpol нидерланды ауыл шаруашылығынан өте қатыдамаған дамыған айттыңыз сүт кооперативтік қоғамдар өте қатты жұмыс істейді сол арқылы сіздер шығарасыздар деп Ө, нидерланды дүниежүзінің ә, ә, нарығының жартысын мынау ә, ә, гүл алады екен ә, соны қалай дамытты ә, соны қалай ұстап жатыр соған қалай дамыту керек сол туралы айтып кетсеңіз but in fac knows no, not... өздеріңізге де белгілі нидерландының символы ол қызғалдақ гүлі бірақ біз қызғалдақтың тарихи тамыры қазақстан аумағында жатқандығын жақсы білеміз менің ойымша бұл жерде мәселе екелдің елдің аумақтық көрсеткішінде емес себебі жер көлемінің соншалық айырмашылығына қарамастан ресейдің экономикасы испанияға қарағанда әлдеқайда төмен бұл жерде гүлді егу технологиясы ғана емес дәнді дақылдан бастап оны тұтынушыға жеткізуге дейінгі бір тұтас жүйе үлкен маңызға ие аталған жүйеде сонымен бірге егінді дұрыс жинау дұрыс сақтау мен сұрыптау ағындарын дұрыс құру маңызды рөл атқарады біздің нидерландыда әлемге әйгілі бірегей гүл аукционы жұмыс істейді яғни провайдерлер әр күні таңғы бесте өз гүлдерін өте үлкен сауда алаңына алып келіп сол жерде сауда саттық жасап келісімдерін жүзеге асырады содан кейін оларды әуежайға барып сол жерде әлемнің әр түкпіріне жеткізеді яғни таңғы бесте тамыры кесілген гүл сағат жетілер шамасында нью йоркта болады жоғарыда айтып өткен аукционға колумбия кения сияқты шет елдерде қатысады мына нәрсені қоса айтқым келеді байқауымша астанада күн санап гүл дүкендерінің қатары көбейіп келеді бұл гүлдер жергілікті жерде голландиялық технологиямен өсірілген гүлдер яғни бұл да екі ел арасындағы тәжірибе алмасудың айқын бір мысалы бола алады нидерландтан cd dvd wi fi технологиялары шыққан осындай ақпараттық технологиялар қалай дамыған соны қалай дамытуға болады екен сол туралы айтып кетсеңіз In a that is developed... Нидерланда кішкентай әрі халқы тығыз орналасқан мемлекет болғандықтан барлық жүйе кешенді болуы керек деп есептейміз және елде болып жатқан барлық процестер өзара тығыз байланыста жұмыс істеуі керек мұндай тәсілді технологиялар саласында да қолданған болатынбыз бұған көп ұлтты филиппс компаниясын мысалға келтіре аламыз бұл компания қазір де қазақстанда сәтті жұмыс істеп келеді нидерландыда тауар инновациясына арналған үлкен сұранысқа ие нарық қызметі бар бұл нарықта коммуникациялардың жылдамдығын арттыратын гаджеттерге сұраныс көп Бұның барлығы жаңа технологиялардың дамуы үшін оңтайлы жағдай жасап береді Мен ойымша мұндай кешенді тәсілдерге қазақстанда да барлық жағдай жасылған. әрине бұл үшін еркін нарық болуы керек үкімет бұл саланың кәсіпкерлерін үнемі қолдап отыру керек өз кезегінде университеттерде саралау болжау жұмыстарына қатысып жас ғалымдарды дайындап бағыттап отыру керек жаңа зерттеулер жүргізуге қажетті студенттердің санын анықтап кем кетігін толтырып отыру керек мәселен біз студенттерді тартудың сәтті жолын тауып бүгінгі таңда әлемнің әр өңірінен көптеген студенттер біздің елге келіп оқып жатыр олар біздің студенттермен селбесе жұмыс істеп жаңа өнер табыстарға қол жеткізуде біздің университеттер шетел студенттеріне ағылшын тіліндегі көптеген жаңа жобалар ұсынды әрине сол арқылы біздің экономикамызда алға басты және біз өзіміздің университет қабырғаларында қазақстандық студенттерді көптеп көреміз деген үміттеміз young bright students нидерланды алпы сесе көлемі аз болса да экономикасы өте дамыған біз нидерландыдан соны қалай дамыту экономиканы содан үйренуіміз керек екенін міне түсініп отырмын ә, сіз ә, қалай ойлайсыз қай салаларды біз экономиканың қай салаларын біз дамытуымыз керек біздің қазақстанның бизнесіна қандай салалар жағымды болады ә, сіздермен қарым қатынасты нығайту үшін біз сізбен ауыл шаруашылығы саласын біраз талқыладық бұл екі жақты қарым қатынастың одан әрі дамуына кепіл болатын қуатты әлеуетке ие негізгі сала бұл сала біздің түсінуімізше президенттеріңіз айтып өткендей қазақстан экономикасын әртараптандыруда өте үлкен маңызға ие сала әуелде екі елдің қарым қатынасы мұнай және газ саласына құрылған болатын дәл осы жерде қазақстанмен жиырма жылдан аса серіктес болып келе жатқан Royal det shell компания аясында мысал ете аламыз сонымен қатар осы салада қызмет көрсететін бірнеше нидерландылық албаут компаниялар да бар олардың ең үлкені ван орд компаниясы нидерландыға қазақстан экспорттайтын өнімдердің көп бөлігі мұнай ал біздің қарым қатынасымызға ұйытқы болып келе жатқан екінші сала су ресурстарын тиімді басқару саласы сумен жұмыс істеу сумен күресу мәселесінде нидерландының тәжірибесі өте мол себебі біздің жеріміздің 35 нан пайызынан артығы теңіз деңгейінен төмен орналасқан қазақстанда су ресурсының жетіспеушілігі бар ал су индустрия тұрмыстық сияқты барлық салаға қажетті ресурс сондықтан осы сала төңірегінде алмасар тәжірибеміз жоқ емес деп ойлаймын құрметті елші ә, өте маңызды жауап бердіңіз сізде мұнай нефтехимия өте қатыдамыған. дамыған содан көрі сіз мынау газ шығаруды дамытып міне соңғы екі жылда газды экспорттауды азайттыңыз оған не себеп болды соны бюджетқа түскен қаржыны сіз басқа жақтан қай жерден қай салалардан ә, бюджетке кіргізесіз up and down мұнай мен газдан бір жылы көп бір жылы аз пайда түсуі мүмкін сондықтан мына мәселені есте ұстаған жөн шетелдік инвесторларда әрқашан таңдау бар ол австралия бразилия болмаса қазақстан болуы мүмкін осы орайда әр елге оның ішінде қазақстанға да инвесторларды тартатын реформалар жасап отыру керек себебі шетелдік инвесторларға жұмыс істеу аясы тар жерде жемқорлық болған жерде жұмыс істеу қиынға соғады қазақстан осы бағытта реформалар жасап біраз жетістікке жетіп үлгерді сондықтан біз әрдайым осындай реформаларды үнемі бақылап бағалап отырамыз бұл жобалардың жалғасын табуы мен одан әрі жетіле түсуін асыға күтетін боламыз ә, нидерландының экономикасы өте дамыған сіз өзіңіз білесіз астанада үлкен ә, дүниежүзілік көрме өтеді экспо 2017 жеті сол көрмеде сіз қатынасу қатынасасыз ба қазіргі уақытта біздің сол экспоға дайындығымызға қандай баға бересіз yes of course we will have a pavilion, uh экспо 2007 көрмесінде нидерландының ұлттық павильоны болады айта кету керек көрмеде мемлекеттердің павильондарынан бөлек өзіндік павильоны болатын жалғыз компанияда нидерландылық руал дед шел компаниясы біздің тақырып шағын ел шексіз энергия деп аталады павильонда виртуалды шындық образы көрсетілетін болады көрермен қауым өз уақытында бәрін көретін болғандықтан дәл қазір бұдан артық ақпарат бере алмаймыз біздің голландиялық жобамызда бірнеше іс шаралар жүзеге асатын болады сол іс шаралардың біреуіне ерекше тоқталып кеткім келеді ол голландиялық инновациялар бәйгесі деп аталады бұл жобада ұстаздар мен студенттер бірнеше топқа бөлініп экспо аясында қандай да бір проблемаларды шешуге талпыныс жасайды әрине бұл уақытқа дейін біздің алдымызда біршама атқарылар жұмыстар тұр ендігі аптада әр елдің комиссарлары бас қосып жиналыс жасамақ сол жерде көптеген мәселелер шешімін табады деген үміттеміз will be uh, resolved during that conference құрметті елші мырза енді қоғамға келсек біздің астанада міне универсиада өтті қысқы универсиада өтті соған қалай қандай баға беруші едіңіз соның қандай жетістіктері бар соған қандай жағын ұнады әлі дамыту керек екен соны айтсаңыз a good us өте жақсы сұрақ универсиада менің ойымша жоғары деңгейде сәтті өтті нидерландыдан үлкен команда қатысты спорттың біздің екі елге де ортақ жетістікке ие түрі конькимен жүгіру спорты кеңес үкіметі кезінде нидерландының әрбір тұрғыны алматының медеуін жақсы білетін жеке өз басымда осы жердегі бәсекелерді теледидар арқылы бақылап өстім осы спорт саласында біздің сіздерден үйренер тұстарымыз көп ойлаймыз қазақстан бүгінгі таңда спорттық кешендерді салуға көптеп қаржы бөлуде меніңше қазақстан үшін туризм мен спорт саласы үлкен маңызға ие ал алматы жері бұл саланы дамытуға аса ыңғайлы жер универсиаданың арқасында әлем алматының қысқы спорт түрлеріне ыңғайлы жер екенін көрді байқады құрметті мырза өте маңызды сұхбат бергеніңізге сізге көптен көп көбі рахмет барлық сұрақтарға жауап бергеніңізге көптен көп көбі рахмет жұмысыңыз жемісті ғұмырыңыз ұзақ болсын